Kazakstan Ulu Jibek жолы трансшекаралық туристік бағытын ілгерілетуге ниетті. Каспий теңіз бойынша теңіз круиздері сынды бірлескен жобаларды іске асырмақ. Бұл туралы мәдениет және спорт министрі Дәурен Абаев Ташкентте өтіп жатқан туристік ұйым басшыларының кездесуінде айтты. Жиынға Шанхай ынтымақтастық ұйымына мүше елдердің өкілдері қатысты. Пандемия салдарынан әлемде туризм саласы ақсап тұр. Оны қайта жаңғырту міндеті бар. Қазақстанның туристік әлеуеті зор. 74 елдің азаматтары визасыз кіре алады. Авиациялық шектеулер азайды. Логистиканы дамыту жоспары әзірленді. Түркістан, Ташкент, Самарқанд, Бұхара бағытындағы туристік дәліздердің ауқымы кеңейеді. Тізімге Тараз бен Ақтау қосылуы бек мүмкін. Қазақстан табиғатының, ландшафтының және географиялық орналасуының арқасында трансшекаралық туризмнің әртүрлі түрлерін таныстыра алады. Тянь-Шань мен Алтай таулары, Каспий теңізіндегі круиздік аймақ, Ұлы Жібек жолының тарихи бөлігі. Туризмді ілгерілетуде Шанхай ынтымақтастық ұйымы елдермен бізде барлық қажетті шарттық құқықтық база бар. Бүгінгі таңда мемлекеттеріміз арасында туризм саласындағы екі жақты қарым-қатынасты реттейтін 11 үкіметаралық келісім мен меморандум жұмыс істейді. Шанхай ынтымақтастық ұйымына мүше елдерден 2019 жылдың өзінде 250 миллион турист демалған. Қазір бір емес бірнеше елге саяхатта үрдісі сұранысқа ие. Өзбекстанның бұл ретте тәжірибесі мол. Туризм және мәдени мұра министрі бірқатар ұсыныстар айтты. Кездесу қорытындысы бойынша ұйым өкілдері бірнеше тиімді келісімдер жобасын мақұлдады.